Ата кәсіп, ұрпаққа нәсіп. Бүгінде сырымдық шаруалар төрт түлікте өріске өргізді. Қыстан қысылмай шыққандардың қатарында Елтай ауылдық округіне қарасты Алатау елді мекенінде қоныс тепкен шаруа қожалықтары да бар. Олар бір кездері жабылу алдында тұрған шағын ауылдың көркеуіне үлкен үлес қосып отыр. Елтай ауылдық округінде ірілі ұсақты 15 шаруа қожалығы орналасқан. Осыдан 5 жыл бұрын Алатау елді мекені жабылу алдында тұрған кезде қыстаққа алдымен стан шаруа қожалығы қоныстанған. Ал кейінгі жылдары Молдағали, Ғиният және Тұрар шаруа қожалықтары келіп, осында ата кәсіпті өрістеткен. Осылайша ауылдастарына туған жерге жанашыр болудың жарқын үлгісін көрсеткен. Бір кездері тұралап қалған Алатау елді мекені қазір жыл санап көркейіп келеді. Стан шаруа қожалығы өзі 4 жылдай жалғыз өзі қызмет етті. Осы Алатау қыстағында 2019 жылы Молдағали шаруа қожалығы келіп қоныстанып, 150 бас ірі қарамен, 170 бастай жылқымен және 320 бас ұсақ малмен келген болса, 2020 жылы Ғиният шаруа қожалығы мен Тұрар шаруа қожалығы көшіп келіп қоныстанды. Қазіргі таңда Алатау елді мекені көркею мақсатында көптеген инвестиция тартып, техникалар алып, техникалар базасын жаңартуда. Жалпы биылғы Алтай қыстың шаруаларға ауыр тегені анық. Дегенмен мал баққанға бітер демекші, бүгінде төрт түлік аманесен көк келікті, алды төлдеп жатыр. Алатау елді мекендегі Ғиният шаруа қожалығының иелігінде 2240 гектар егістік жер мен 16600 гектар жайылым жер бар. Адал еңбектің арқасында қорадағы ірі қара 145 басқа, ұсақ мал 158 басқа және жылқы 234 басқа жеткен. 50 мың бас ірі қара малы, 109 мың бас ұсақ мал және 22500 бас жылқы малы және 97 бас түйе малы тіркеліп отыр. Бүгінгі осы кешегі біздің қыстақтан аман есен шығып, осы кеше 20 жылы өткен 21 жылдарға қыстаққа 152 мың тонна аудан бойынша мал азығы жинақталып, бүгінгі күнде жаңағындай мынау көк келіп отырмыз. Енді осы кешегі өткен жылды айтатын болсақ, өткен жылы ауданымыз бойынша 194 шаруа қожалығы осы мына мемлекет тарапынан беріліп отырған субсидияға жаңағындай мал шаруашылығы бойынша қатысып, ауданға 420 миллион инвестиция келді. Молдағали шаруа қожалығы Алатауға 2019 жылы көшіп келген. Аз уақыт ішінде мал басын арттыруға қол жеткізген шаруашылықта қазір 300 бас ірі қара мен 80 бас қамбарата тұқымы бағылады. Заман ағымына сай мал басын асылдандыруды қолға алған шаруалар болашақта мемлекеттік демеу қаржыға қол жеткізіп, ауданда мал шаруашылығын дамытуды көздейді. Динар Жұмабекқызы, Дәурен Қажахметов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.